Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бұл ел мен елші бағдарламасы. Қазақстан мен бұл елдің тарихы, мәдениеті, һәм дәстүрі өте ұқсас. Бүгінгі әңгіме Пакистан елшісімен болмақ. Қазақстан мен Пакистан арасындағы дипломатиялық қатынастар тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдарынан басталады. Екі ел арасында 20-ға тарта дипломатиялық келісім жүзеге асқан. Екі жақта өзара сауда-экономикалық және мәдени-рухани ынтымақтастықты мейлінше пәрменде дамытып келеді. Бүгінде елімізде пәкістандық 700 студентіміз білім алып жатса, 58 дипломатымыз Пәкістан дипломатиялық академиясында кәсіби білімдерін жетілдіруде. Ассаламу алейкум, елші мырза, асыл арна телеарнасына сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет. Ойлаймын, біз бүгін сізден өте маңызды сұхбат аламыз деп. Алейкум ассалам, it's a pleasure. I welcome you at the Embassy of Pakistan Residence. Thank you. Жақсы, көптен көп рахмет. Thank you. Былтыр сіз біздің асыл арна телеарнасына өте маңызды сұхбат бердіңіз. Содан кейін міне бүгін тағы да екінші рет кездесіп отырмыз. Қалай ойлайсыз, осы жаққа мұсылман діні қалай қалыптасты? Қалай ар жағынан арман қарай дамитын жолдары бар? Thank you very much and I'm grateful to you. Бүгінгі сұхбат үшін асыларына телеарнасына алғысымды білдіремін. Бұдан бұрынғы сұхбатымызда Қазақстан мен Пәкістанның екі жақты қарым-қатынас талқыланса, бұл жолғы әңгімеміз екі тараптың мәдениеті, тарихы және руханияты жөнінде болмақ. Қазақстан мен Пәкістанның арасында бұл тұрғыда ортақ мүдделер өте көп. Дұрыс айттыңыз. Пәкістан мұсылман халқының саны бойынша әлемде көшбасшы елдердің бірі. Бұл территориялық аумағы бойынша мұсылман елдер ішінде 36-шы орынды еленеді. Ислам Орталық Азия аймағында 712 жылдары Мухаммед бин Гасимнің қолбасшылығымен Умайят кезеңінде келген. Одан кейін қолбасшы Мухаммед Ғазнауи Бахор аймағын жаулап алды. Бұл екінші кезеңге тиесілі. Пәкістан жерінде бұдан кейінде біршама династиялар өмір сүрді. Өздеріңізге жақсы таныс моғолдар біздің жерге 1500-ші жылдары келген болатын. Ал олардың арғы атасы түркі моңғол тайпалары. Жалпы пәкістандықтардың ислам тұнығынан дәр алғанына 1300 жылдан асты және бүгінгі таңда өз тамырын тереңге бойлатқан. Of course, Islam has deep imprint on their culture. Құрметті елші мырза, сіз Сауд Арабиясында 4 жыл елші болдыңыз. Сол елшіліктің қорытындысы сіз мынау Құран каллиграфиясын зерттеп сонда бір тамаша кітап жазыпсыз. Сол кітапты мен өткен кездесуде көрдім, тамашаладым. Сол кітапты шығар деп ойлаймын, мен өзім сол Умраға барып келгеніме. Сол кітапты неге жаздыңыз? Қалай сол ойлар келді сол кітапты жазуға? You have mentioned that what influence. Сіз бірінші сұрағыңызда исламның Пәкістан мәдениетіне тигізген ықпалы жөнінде сұраған едіңіз. Міне, осы Құран каллиграфиясының біздің руханиятымызда орны айрықша. Мухаммед бин Хасымның кезінде көпшілік адамдар Құран каллиграфиясының арқасында исламға келді. Каллиграфия Гауриядан бастау алып, моғолдармен аяқталған Пәкістан династиясы кезінде қарқынды дамыды. Біздің ел араб қарпін пайдаланғандықтан каллиграфияның болашағына деген сенім зор. Енді өз кітабым жөнінде айтар болсам, Сауд Арабиясында дипломатиялық қызметте жүрген кезімде менде неге осы жерге Пәкістан каллиграфтарының көрмесін ұйымдастырмасқа деген ой туды. Соның нәтижесінде Пәкістанның тәуелсіздік алғаннан бергі каллиграфиялық жұмыстары көрсетіліп, көрме ұйымдастырылды. Одан әрі көрмеге қойылған барлық каллиграфиялық туындылар менің кітабымда топтастырылды. Өзіңіз де Меккеге барған сапарыңызда байқаған шығарсыз. Қала мешіттерінің маңайында ағаш пен матаға жазылған Құран аяттары көп кездеседі. Соның бәрі каллиграфиялық туындылар. Менің ойымша, каллиграфия Құранның бар сұлулығын пажететін ерекше өнер. Touches your aesthetics. Құранды жан-жақты білесіз, оқығансыз. Сауд Арабиясында жүргенде Пакистан каллиграфистарды жұмыстарын ерекше жинап,
оны сұрыптап, мынау кітап жазғаныңыз өте тамаша болды. Міне, енді біздің Қазақстанда да келіп, міне, жұмыс істеп жатсыз. Осындай каллиграфия өнерлері біздің қазақ қол өнершілерде де бар. Біздің Қазақстанның қол өнершілері де Құранның сүрелерін қолмен жазып, тамаша қылып, сіздің анау кітапта көрсеткендей жазулары бар. Сіздің уақытыңыз болса, біздің Қазақстанның қол өнершілерінің жұмыстарында таңдап, бір жұмыс жасауыңызға болады деп ойлаймын, уақытыңыз болса. Of course, it is, you know, we would be very happy. Әрине, бұл өте орынды идея. Дәл қазір маған неге Қазақстан мен Пакистан каллиграфтарының туындыларын бір-біріне таныстырып, қос елде көрме ұйымдастырмасқа деген ой келіп отыр. Соның нәтижесінде екі жақты ынтымақтастық жұмыстарын жүргізуге болар еді. Және Құран каллиграфиясын қайталанбас өнер дер едім. Себебі бұл өнер тек мұсылман елдерінің арасында ғана емес, Жапония, Қытай және Батыс Еуропа елдерінде де жоғары бағаға ие. Who have aesthetic sense all over the world. Құрметті жүрші, сіз өте Құранды жақсы білесіз, каллиграфияны терең білесіз. Мынау офисіңізде де мынау үлкен портреттер тұр, каллиграфиямен жазылған. Өйткені сіз бұның жан-жақты маңызында білесіз, мынау сұлулығында білесіз. Айтайын дегенім, біздің Қазақстан мен Пакистан тарихы мен діні бір елдерміз. Сол елдердің мынау мәдениеті де өте жақын. Бізде де мынау Қазақстанда не бар? Көкпар ойын бар. Сізде поло деген ойын бар. Сол ойынның даму тарихы қалай екен неде Пакистанда? Арман қарай оның перспективалары қандай болады екен? Соны айтып кетсеңіз. Of course. You know the polo which is played on the horse. Дұрыс айтасыз. Поло Пәкістандағы ең дамыған спорттың түрі. Поло әсіресе Пәкістанның солтүстік аймағында танымал. Тарихқа сүйенер болсақ, ойын Пәкістан жеріне біздің заманымыздан бұрын 6-шы ғасырда парсылардан келген делінеді. Сондықтан бұл ойынның түп тамыры Орталық Азия өңірінде жатуы әбден мүмкін. Бұл ойын әуелде ұмыт қалып, ағылшындардың келуімен қайта жаңғыра түскен. One of the oldest sports being played since 6th century AD. Дүние жүзінде 256 Нобель лауреаты бар. Америкада 154 Нобель лауреаты бар. Пакистаннан 2 Нобель лауреаты шығыпты. Бұл мынау Пакистанның интеллектуалдық деңгейін көрсете ме? Болмаса, бұл жеке-жеке мысалдар ма? Соны айтып берсеңіз, сосын мынау ғылым жағы Пакистанда қалай дамыған екен, қалай сіздің жаққа барып оқуға болады екен? We are proud to have two Nobel Prize. Өзіңіз айтқандай, біздің елден Нобель сыйлығының екі лауреаты шыққан. Оның біріншісі доктор Абу Салам. Ол физика саласының үздігі деп танылды. Екінші ғалым Малала Юзуфзай 2014 жылы Нобель сыйлығының бейбітшілік номинациясын иеленді. Ол бүгінгі күні ең жас Нобель лауреаттарының қатарында. Пәкістан үкіметі білім-ғылым саласына зор маңыз берген. Оның ішінде ғылыми технология саласында ерекше назар аударған. Себебі Пәкістанда оқу орындарын жыл сайын 445 мың түлек тәмамдаса, оның 10 мыңы компьютер саласын таңдағандар. Осы сала бойынша бітірген түлектер тек қана өз елімізде емес, көпшілігі ақшта, Батыс Еуропада, Азия мен араб мемлекеттерінде жұмыс істейді. Пәкістандық жоғарғы дәрежелі ғалымдардың барлығы дерлік білімнің түп негізін өз елімізден алған. And they are considered as one of the best doctors and engineers. Құрметті елші мұрза, Пакистанның алты тарихи мұрасы ЮНЕСКО-ның тізіміне енген. Қазіргі уақытта осы архитектура саласы Пакистанда қалай дамып жатыр? Біздің мынау Астананың архитектура жағын сіз қандай баға берусе едіңіз? Historically, as I have mentioned, Pakistan is a
place where different civilizations. Пакистанда дүниежүзү халкына ийгилеткен сөүлөт өнөрү жөнүндө айтар болсак, биздин жыл саноомузга дейинги 7000, 3000, 2500 жыл бурун салынган тарыхый көнө мурлар бар. Эскерткичтер әсіресе Балочистан провинциясында көп шоғырланған. Сөүлөт өнөрү түркі-моңғол дәуірінде қарқынды дамыды. Лахор қаласындағы Вашаки Мост мешіті мен Лахор порты дүниежүзүн таңдай қақтырған мұралардың қатарында. Аталған архитектуралық туындылардың арқасында Пәкістанда туризм саласы алға дамыды. Қазақстан мен Пәкістанның сәулетінде ұқсастықтар жетерлік. You know, very well known architectural. Менің ойымша, оның негізгі себебі екі елге де түркі мәдениеті зор ықпалын тигізген. Very very famous and visited by thousands of tourists every year. Сіз Құранды терең оқығансыз. Анау халал деген не? А халалдық тағам деген не? Ол бренд па? А маркетингтің мынау бір нелері ма, приемдары ма? А немесе бұл халалдық тағам дегенде бір үлкен мағына жатыр ма? Сол туралы сіз айтып берсеңіз. Halal is halal food for all Muslims. Өздеріңізге мәлім, Пәкістанда мұсылмандар саны өте көп. Сондықтан халал адамдардың бойына әбден сіңісіп кеткен ұғым. Сол себепті де халал емес тағамды жеу Пәкістан халқының ойына да кіріп шықпайды. Ислами өмір сүргендіктен халал ас ішу оларға міндет деп есептеледі. Сол үшін Аллаға сансыз шүкіршілік қыламыз. Бұл жаратқанның бізге берген сыйы деп білеміз. Құранда Алла бұйырғандай тек халал ас ішу тағамның таза әрі адалынан болуы парыз болып саналады. Дұғаның қабыл болуына бірден бір себепші саналатын бұл шартты біздің ел берік ұстанады. Соның арқасында еліміз алға жылжып, даму үстіндеміз деген үмітпен өмір сүреді. Сондықтан да Пәкістанда барлық азық-түлік халал өндірістен шығарылады. Сонымен қатар, Пәкістан халал ет өнімдерін өзге мемлекеттерге экспорттайды. Тіптен біздің елде тамақтың халалдан болуына бақылау жасайтын арнайы құрылған орган бар. Бұны үкімет орнатқан болатын. Мұндай орган мұсылман елдерінің бәрінде құрылсы екен деп тілеймін. Пәкістан халқы үшін Құран бірінші кезекке қойылған. And majority is, since majority is Muslim, so they go for halal food. Құрметті Хирш Мұрза, асыларына, телеарнасына алтын уақытыңызды бөліп, маңызды сұхбат бергеніңізге сізге көптен көп рахмет. Мынау үлкен жұмыс атқарып жатсыз, сол жұмысыңыз жемісті болсын, күндеріңіз сәтті болсын. Көптен көп сізге рахмет. Thank you very much. I am grateful to you. Екінші мәрте сұхбат беруге мүмкіндік жасаған асыларына, телеарнасына зор алғыс. Қазақстан мен Пәкістан рухани жақын, әрі көршілес мемлекет болғандықтан барша қазақ халқына тек жақсылыққа тілектеспін. Ынтымақтастықтың бір белгісі ретінде арналарыңызға Құран каллиграфиясы кітабын сыйға тартқым келеді. Work of almost all important and prominent calligraphers of Pakistan. Рахмет. Thank you. Көп рахмет. Көп рахмет. Тамаша кітап. Қараймын, қолданамын. Сізге көптен көп рахмет. Тағы да кітап жазыңыз.